Шах Мырза шымылдықты өзі жабуға дайын тұр. Жабылсын ендеше. Бізде жаңа үміткер. Кімге келді екен, Айжан? Күміс айға келген шығар деп ойлаймын. Шелпектің құдіреті жұмыс істей ме, жоқ па? Қалай ойлайсыңдар? Шелпектің құдіреті жұмыс істеп, дұға тілегін қабыл болып үміткер келсін. Мен саған всегда тілеймін, сен маған тілемейтін түсінбейсің. Шах Мырза, үміткер келсін деп қаншалықты орында шелпек пісіруға деймін да? Шелпекті пысырып үміткер келсін деп. Орынды, орынды. Жақсы сөз, жарым ырыс. Бір сұрақ қойсам бола ма? Нұрсұлтан бір эфирде таныстығымыз тоқтады деп қалған еді. Не болды жалғасы? Татуласты. Әлі түсініксіз бе? Жоқ, жоқ, татуласты. А, татуласты ма? Жақсы болды. Ал менің ойымша эфирде көп сөйлейтін Даниярға келген сияқты. Менің ойымша Камилаға келді деп ойлаймын. Данияр қайда жалпы? А, міне отыр екен ғой. Балжанды күтіп жүр ма, или үміткер күтіп отыр ма, белгісіз. Айтпақшы, Балжан не болды айтпақшы? Шах Мырза Балжанмен тоқтады бізде. Сен де жарайды деп. Барынша, жоқ. Смайликпен гүл жібердің бе? Жоқ, мен жұмыс жағына да, үй жағына да барып барынша талпындым. Енді ортада тоқтат, білмедім оны себептерін. Барынша айттым, ашылып айттым, жауабын таба алмадым. Ал менің ойымша Зарина мен Кенжені екеуісін біресіне келген сияқты. Үміткерінен айырылған Заринаға келген сияқты. Заринаға келсе дайынсың ғой, Зарина? Бәлкім жаңағы жеке психологиялық кеңес беретін біреу келетін шығар. Нәзікке келсе екен, нәзікке. Дайынсың, болды. Нәзікке деп жатыр. Жарайды, нәзікке келсе де жамандық болмайды. Шақырайық мені. Көрейік экраннан. Той болады, той болмайды, той болады, той болмайды. Егер де отбасы құрғым келсе, мені таңдап кел. Екі микрофонды бірақ алып кеттің. Біреуін бере сал, қайтып қатысушыларға. Зарина, қайтеміз енді, қайтеміз, құдай ай енді. Микрофон қайтшы. Неге сразу келді? Кеше тоқтап қазір. Мүмкін күтіп жүрген шығарсыздерін арығат настарын қашан тоқтайды. Бұл дайып сен, ертең күні сен қол жұмсасың, мегін әлі оқ қалатын сияқтың, онда жерде өзі бастап кеттің ғой. Ай, дұрыс сөздер айтпадың. Неге қазір келді деп отырсың ғой? Өйткені мен нақты өзім сенің аузыңнан естіген дүниелерді негізге ала отыра орынды деп ойлаймын. Сен сенбілік эфирде жоламасын, керек емес маған, болды, тоқтады, китары деп отырғаннан кейін енді мен бәрі тоқтаған шығар деп ойладым да. Солай емес пе? Сенбілік эфирде солай болды. Я солай айттым, бірақ қаламаймын келген. Зарина, қойшы осылай, ренжі отырасың осылай енді, әлсізсің ба дата осындай? Бірақ енді қазір кенжеден кейін саған келмейді деп кім айтты, Зарина? А? Мені бірге болған жоқ, біз оның да бірімен бірге болғанда мен жол бермеймін. Қалай? Бірге болған жоқ біз? Екемізде ештеңе шықпады, қосылмадық, бірақ басқа бірімен қосылуына да мен саған жол бермеймін. Шах Мырза осы жерде... Сені жайықты істеп алған ба, не болған? Менікі де болмайды, біреудікі де болмайды деп отырсың ғой. Сен өзің өзің бағыңды іздесеші, нең бар, ол өзің бағыңды іздесін, сен өзің бағыңды іздесін. Бір-бірін жолын ұстап, осы жоба біткенше отырасыңдар ма осылай? Соны айтамын, негіз дұрыс айтады, бес полезна жібере бер, кете берсін, барам жерде бара берсін. Кенже өзі дайын ба өзіне сұрай? Мен дайынмын, иә. А, толығымен. Әрине. Жаңа таныстыққа, жаңа қарым қатынасқа. Кенже ортаға шыққан кезде осы сәтті көптен бері күтіп едім деп бастады ғой әңгімесін, таныстықты тоқтатып жатқан кезде. Сол сөздеріне қарасам, расымен де дайын сияқты. Зарина, бірақ үміткерге атылу жоқ жарай ма? Өйткені үміткер деген ол қонақ. Қонақты қонақ ретінде күтіп алайық. Айтқан келсе, сөздерің болса, сөзбен айт жарай ма? Не мәз боп қарап отырсың бетіме? Түк шықпайды. Енді не істеуің керек, сенің угрозаң қашан бітеді маған? Қашан қорқытуларың бітеді, Зарина? Кенже, сен түсінбедің, енді ешқашан. Енді өмір бойы сені бопсалаумен өтеді. Мүмкін үйленіп кетсең, сол кезде тоқтап алар. Онда да кепілдігі жоқ.
Заринаға үміткер келген кезде ғана жібереді. Зарина бірінші бақытты болады, потом сен бақытты болуың керек. Оның ойы бойынша, по-моему, сондай. Зарина'ның логикасы бойынша солай шығар, расымен де. Жарайды, орынға қайтып кетсек. Көрейік үміткерді, иә, шақырайық ортаға, кім таңдапты кенжені? Қош келдіңіз. Сәлеметсіз ба? Таныс айқысыз бен, есіміңіз? Есімім Нурия. Нурия? Есіміңіз ерекше екен, Нурия. Қобалжу бар ма? Өте. Өте? Қобалжымаңыз, бәрі жақсы болады. Енді қазір толық ақпараттарды алмастан бұрын жаңағы Заринаның айтқан сөздерін естідіңіз ғой? Жаңа көрдім аға. Көрдіңіз ғой, байқадыңыз. Кедергі болады деп күдіктенбейсіз бе? Ойламаймын. Ойламаймын. Сіз не үшін келдіңіз мен аға? Сізді ешкім күткен жоқ. Сіз күтпесеңіз де басқалар күтті. Дейді, дейді. Мен сізге келген жоқпын. Ол да рас, ол да рас сізге. Танысайық, Нурия. Жасыңыз? 26-да. 26? 26-да. Қай жердің тумасысыз? Өзбекстан тумасымын. Үш жасыма дейін Өзбекстанда тұрғанмын. Керемет. Қазақстанға оралдыңыздар ма, жоқ әлде әлде Өзбекстанда тұра ма ата-анаңыз? Жоқ, 2000 жылдан бері Қазақстандамын. 2000 жылдан бері Қазақстандасыз. Ата-анаңыз Алматыда ма? Астанада тұрады ата-анам. Астанада? Түсінікті. Мамандығыңыз бар ма? Мамандығым менеджер по сервису, бірақ мен салонда жұмыс жасаймын. Қай саласынан? Кірпік, қас, шаш? Шаш. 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 Кенже енді негізі шашпен эксперименттерді жақсы көреді. Ортақ тақырыптарыңыз болатын шығар. Неге кенже? Мен кенжені бұрыннан бері қараймын. Ну, осы бағдарламаны қараған кезде всегда менің көзіме всегда кенже түседі. Сол да мәселе. Соны ескеріп сұрап отырмын ғой. Неге кенже деп? Бұны мінезімен, өзін ұстауымен ұнады. Сіз яғни қызғаншақтық дегенді тамырымен жұлып алдыңыз ішіңізден. Неге? Жоқ. Онда неге кенже? Кенже білмеймін енді. Соңғы Заринамен болған таныстығы толығымен қызғандыруға негізделді ғой. Енді ол ара қатынас жайлы мен ешнәрсе айта алмаймын. Олардың өздерінің ішінде болған нәрсе шығар. Жоқ, ара қатынасқа баға бер деп тұрған жоқпын. Ара қатынастағы кенженің әрекетіне баға беруге болады ғой. Өйткені мысалы, білмеймін, екеуі танысқан кезде бір Зарина бір жігітпен бір түрлі әңгіме айтып, ол ренжіген күндер болған жоқ. Бәрін құртқан кенже болды. Жоқ әлде Заринаны ұнатпады, сол үшін жасады дейсің? Мен сұрақты дұрыс түсінген жоқпын. Қандай емін сұрақ? Қалай түсіндірсен? Кенже өзің түсіндіріп бере аласың ба? Ол кісінің басы әлі босатылған жоқ. Білесіз ба? Бос емес ол кісі. Не, мен бас бостандығынан айырылып бердім. Мен Зарина, мен рұқсат бермеймін саған танысуға. Таныспайсың, болды. Менің жігітім болды. Рия, енді Рия көрді бәсекелесігенше, Зарина... Креслодан сол жердің тұрда орныңа отыр. Жоқ, бұл жерде бірақ сұрақ қана... Камила ханым, Шақмырза, мен сұрақ қоя салайыншы. Бұл жерде бірақ сұрақ қана шешуші сияқты. Сіз қандай әтір қолданасыз? Әтір? Иә. Black Opium. Нурила, қош келдіңіз, өте әдемісіз. Ал сіз, например, кенженің қосылуға несі жоқ. Бірақ Зарина күресем деп отыр. Күресуге қалай қарайсыз негізі? Күресіп көрсін. Нормально. Көрсін, иә? Молодец. Нурия, қош келдіңіз. Сәлеметсіз ба? Заринаға айтып келіп тұрды. Зарина, денеңді босытып, тыныш отырсайшы. Неменеге мұрныңды тығып отырсың? Арағанасқа? Маймын, тыныш отырмаймын. Өзім білем. Ой, өткенде сыртта да айттым. Қой, Зарина, болды, мен шаршадым, мен тоқтатам, өзі тоқтатпай жатыр, өзі қоймай жатыр деп. Енді не тиісіп жатсың екеусіне? Айта беремін мен, ашу үстінде айта беремін. Жаңағы сұрақты қалай түсіндіретінді таптым. Қараңызшы, мысалы, мен білетін кенже болса, тура мен Заринамен қалай танысты, сізбен де солай танысатын болса, ол примерно сіздер бүгін танысасыздар, ертең ойбай, Зарина екеуміздің жоспарлаған бір концертіміз, құмыра жасауымыз, бірдемеміз бар еді, ол қазір маған дос тек қана деп, солай кездесулерге барып жүреді, оған қалай қарайсыз? Именно Заринамен ба? Иә, дәл Заринамен. Немесе Анелмен, немесе Айжанмен, үшеудің біреуі. А, Жанел бар еді. Егер де бір жобада болса, әрине. Қарсы емес? Қарсы емеспін. Зарина мен? Зарина мен жоқ. Зарина мен болмайды, кенже?
Жоқ, Заринамен жоқ деп тұрмын ғой, егер де бір жобада болса. Біз сізден сұрамаймыз вообще, барамыз, бармаймыз. Менен сұрап отырмын. Вообще қызық емес маған. Мен сұрап отырмын ғой одан, иә. Кенже, дәл осы қарқынмен жалғастырасың ба? Заринамен жоспарлаған жоспарларың бар ма? Жоқ, менің ойымша Заринамен барлығы бітті. Зарина... Көзіме қарап айт соны дұрыстап. Барлығы бітті, Зарина. Нұрия, қош келдіңіз, атыңыз өте әдемі екен, маған ұнап жатыр. Рахмет. Қандай мағына білдіреді? Нұрия деген, ну, лучезарная, нұр шашып тұрады. Иә, нұрыңызды шашып, негізі адам керек еді, мен қасыма нұрын шашып жүретін, жаңағыдай жұлдыз шашатын емес көзімнен. Жанында нұрын шашып жүретін сондай әдемі қыз керек. Өзіңізді, сұлулығыңызды қаншаға бағалайсыз? Онға дейін. Мен олай бағалай алмаймын өз сұлулығымды, өйткені барлық қыздар қылығымен сұлу болуы мүмкін. Жоқ, біреуді емес, өзіңізді. Вот именно, өзімді айтып жатырмын ғой. Мен олай өз өзімді бағалай алмаймын. Онға дейін, тем более аз өте. Кенже, сен деген Заринаға көмек берейін дедің ғой. Как раз ол депрессияда жүр. Неғып ұмыт кеттің Заринаны? Сонда қиын моментте мен саған көмектесем, көмектесем деп, енді қазір нұр шашқан қыз керек деп. Дұрыс қой, Назик, дұрыс қой. Кенже қазір өз депрессияда жүр ғой. Бір 3-4 күн болды депрессияда жүр. Шынымен негізі қасындағы адам қандай болса, ол нәрсе жұғады. Кенже. Жоқ, аузыңды жаба салшы. Зарина, мен сен жаман деп айтқан жоқпын, просто депрессия деген зат сенде бар болды, дұрыс қой. Мойындайсың ғой. И сен қасында жүрген кезде мен де как будто депрессияға кіріп бара жатқандай сезіндім өзімді. Мойындайсың ғой, Зарина. Жоқ, мойындамаймын еш нәрсе. Сен менімен бақытты болып жүрдің. Отырға айтпа. Бізде барлығы жақсы болды. Осы жерде Шақмырза Нұрияға сұрақ қойып кеттім. Қызының атын мағынасын сұрап отырсың, мен атым мағынасын сен сұраған жоқсың кезінде. Мен, знаешь, Зарина ол царица Саков после Томирис правила. Мықты қыз білесің ба? Если что, сен қасында сондай мықты қыз жүрді. Мықтылықты ерзаматты ұрумен есептемейді ғой. Мықтылықты ол ертеңгі күні болашақта отбасыны қалай берік ұстау керек, ара қатынасты қалай ұстап қалу керек деп. Зарина, қойшы болды, сұрақ қойыншы үміткерген. Нұрия, сіз негізі қалай қарайсыз, егер қазір енді кенженің бүкіл қыздарға абидасы бар ғой, сол абидасына сіз қалып қалмайсыз ба? Енді... Жоқ, қалмаймын. Жоқ, кенже, сен мұнда. Жоқ, қалмаймын. Нұрсұлтанның сұрақтарынан бір не жасаймыз ғой деймін, иә? Топ 5 бір түрлі сұрақтар деген бір рейтинг жасаймын. Кенже, мен мұнда таң қалып тұрмын, неғып припедняция айтып отырсыз. Сол бұйрықты Заринаға өзің ұстатқыз қойдың ғой, өзің бастық бол дедің, өзің енді неғып отырсың, депрессияға мені кіргіздің деп, өзің ғой берген. Енді қателеспейтін кім бар дейсің? Иә, осы жол билікті өз қолыма аламын. Өйткені шынымен де билікті көбінесе қыз баласына беріп қойған сияқты. Осы жолы деп үлкен-үлкен сөздерді айтасың, әлі Нұрияны танымайсың. Нұрияның бәлкім мысалы 10 баласы бар шығар, 3 рет мысалы босанған шығар. Нұрия, ажырасқан шығар деген ғой, түркшемен шатастырып отырмын. Иә, мен тұрмыста болған. А, бәсім, мен тұрмыста болдым деп айтты. А, міне 26 жаста, өйткені әбден болуы мүмкін. Мен тұрмыста болмағанмын. А бұл не, бір көрсеткіш па не? А, Күмісай. Зарина, не айтып отырсың? Сонда сен өзіңдің тұрмыста емес екеніңді ана қыздан артықпын деп отырсың ба, Нұриядан? Иә. Балаңыз бар ма, Нұрия? Балам жоқ. Тек қанша жасында тұрмысқа шықтыңыз? Мен 22 жасымда тұрмысқа шықтым, 1 жыл 8 ай тұрдым, ажырасып кеттім 24 жасымда. Ажырасуға не себеп, бірақ енді күйеуіңізді жамандау мақсатында емес, жалпы қандай мәселе болды? Жоқ, мен күйеуімді жамандамаймын. Өйткені бізде екеумізде де бутовуха жеп қойды деп ойлаймын солайынан. Сол үшін бір бірімізді мүлдем түсінген жоқпыз соңғы моментте. Сол үшін ажырасып мысалға үйде тұра, екеуміз ертең болашақта барлығы жақсы болып жатса бір үйде тұрамыз. Не мәселе болуы мүмкін араңызда бытовая дейтіндей? Тамақ істемей қойды ма, или болмаса айтқаныңызды істемей қойды ма, мұсыр төкпей қойды ма, үй жинамай қойды ма? Басқа енді кенженің өзіне артатын міндеттері қандай тағы? Жоқ, именно бытовуха деген кезде мен үйде отырдым да, тұрмыста болған кезде. Мен мүлдем негізі жұмыс істеп қалған адаммын, сол кезде үйде отырдым. Мен өз өзіммен ғана болдым, жалғыз екеуміз ғана тұрдық. Ол күні бойы жұмыста, жұмыстан кейін келгеннен кейін тек қана телефонда болды. Получается, без внимания қалады ғой адам, солайынан болды сол. Көңіл бөлмеу мәселелері, бірақ кенжеде де ондай дүниелер болып қалуы мүмкін.
Мысалға көңіл бөлмеу дегенде менде көбінесе енді мобилография қазір жұмыс нан тауып жүрген сол жұмыс қой. Көбінесе телефонмен менде көп отырам. Оның үшін бар ғой, оны нақтылау үшін былай сұрау керек. Сіз мысалы қанша уақыт некеде болдыңыз? Бір жыл сегіз ай. Бір жыл сегіз ай. Некелеспес бұрын қанша уақыт қыз бен жігіт болып жүрдіңіз? Бес жыл. Бес жыл, яғни бес жыл ешқандай кепілдік емес екен, иә? Бақытты отбасының кілті емес екен. Бес жыл арақатынас құрып, бір жыл сегіз ай, екі жылға шыдамай кәдімгі ажырасып кеттім деп отыр. Қазір жарнамадан кейін қарайық, өйткені кенженің осы ажырасқан қыздарды қабылдау мәселесі бойынша қандай бір талабы бар. Алыстамаңыз. Кенжеге жаңа үміткер келді, есімі Нұрия. Жарнама кезінде үміткерді көріп қоя жаздады. Өйткені Зарина барып кенженің қолынан тартқыштап тұр орыныңнан деп жатыр. Көріп қойған жоқсың қой әйтеуір, е? Зарина, күшпен қайтарамыз ба, не істейміз енді? Олай, күшпен бәрібір күшің жетпейді ғой, ер азамат қой ол. Кенже, күші жетпейді, өте әдемі, сұлу қыз. Жоқ, мен Заринаға айтайын дегенім, если любишь, отпусти, если оның адамның бақытты болған қалайтын болсаң, отпусти, сен оны жақсы көресің ғой, сен оған бақыт тілеу керексің. Тілемеймін, басқа адаммен бірге ол бірге бақытты болмайды. Сенімен де бақытты болмайды тұр ғой. Мен жібермеймін оны ешкімге. Жоқ, сенімен де бақытты болмайды тұр ғой. Сіздерге мен сондай көрінетін шығармын жынды деп, я сондай бола салай, но мен оны ешкімге бермеймін. Жанеля, бармайсың. Жанеля, отырда өзім насильно қайтадан алып кетемін сені. Жоқ, мында. Жаңа мен просто тоқтатып қалды. Қайда алып кетесің? Орныңа отырасың, отырмайсың ол жерде. Сен әдейі мен ашуыма тиіп, әдейі мәз болып отырсың. Неге қайда алып кетесің деген? Тоқтат, арония демейсің ба? Мында ақыл мен Жанеля сендердің айтатын жөнің емес. Зарина, молодец, до конца айтып отыр ғой. Батыр қыз, томиристей, до конца бар. Сен деп отырғыз қойсаң да дұрыс болады кенжемен. Жоқ, бұл жерде қанша күрескенмен де кенже енді бастан бастап екеу бірге бола алмады. Бақытты бола алмады деген сияқты ғой. Сол үшін неге кенже көрсін басқалармен, если болмаса кенженің сезімі Заринаға ашылып атса, келет қайттан, кетпейді қайда. Твое от тебя не уйдет. Жоқ, я сама его не отпущу. Кенже өзі білмейді ғой. Жібере алмай жүрсің ғой бұрынғы жігітіңді полностью. Бұл деген қазір ғана тоқтатты да, содан кейін қиын жіберу негізі. Біраз уақыт керек. Еще бірінші Заринадан бірінші всегда барлық қыздарға негізі неудобно болып қалады. Сразу жігіті бар, жоқ қызбен таяңдап жүрсе негізі. Сол үшін ол прямо ұнатушылықтан деп ойламаймын. Просто не дейді? Менен бірінші бақытты болып кетеді деген ішінде. Жоқ, мен жібере алмай жүр емес, мен ол адамға всегда бақыт тілеймін. Просто өзі ол келді, ол қайтты. Мен оны жақсы көремін. Қанша ұрсам да, мені жақсы көремін, бауыр бастым. Неге именно кенжеге келдіңіз? Данияр отыр мына жерде. Басқа неге именно кенже? Маған кенже ұнайды. Ал сен не мәз болып отырсың, ыржиып мына жақта? Зарина, сенің негізі андай үміткер деген сыйластығың бар ма? Жоқ, сыйластық. Енші неге ортаға шығып жылайсың? Зарина, сен бұл жерде бір нәрсе ұмытып қалдың ба? Қатысушыдан көмек сұрайсың. Өзің ешқандай сыйластығың жоқ. Ұят деген сөздің ол деген әрпін. Құсайшы бірінші. Кенже деген өзі білмейді ғой. Жалмаза Даниярды отырғызайықшы, пожалуйста, сол жерге. Зарина, айтайықтай. Кенже деген. Сіздікі қызық, Зарина ханым. Қалай енді? Ананы отырғызайық, мынаны отырғызайық. Үміткер кенжені таңдап келді. Кенже өз еркімен барып отырды. Кенже өз еркімен таныстықты тоқтатты. Кенже мен жаңа өмір бастап, жаңа адамдармен танысқым келеді деді. Бұл жерде кәдімгі үстемдік құрып билік жүргізе алмайсың, егер адамның еркі болмаса. Тура осындай жағдай болды ғой, ә сенде де жансая. Сенің Зарина сияқты шығып ортаға төбелескеніңді байқаған жоқпын, е, сол кезде. Я енді ол кезде максимально өз өзімді ұстап отырдым, бірақ енді неприятно болады ғой. Кенжеге бірақ айтқым келіп отыр, Нұриясын таңдауыңыз өте жақсы деп айтқым келеді. Кенжені өзіңіз шынайы ниетпен, өзіңіздің қыз қылығыңызбен жақсы көргізе аласыз деген ойда, мынандай қоқаң моқы көрсетіп емес. Мында деген кенже өзі білмейді ғой, өзіне не керек екен. Оны Зарина білет, кенжеге нақты не керек екен. Бірақ Зарина, сен өз сөзіңді өзің ұмытып қалдың ба, Зарина? Айжан отырған кезде этот поезд проехал, женская солидарность деген өз сөздерің қайда қалды ғой? Ол сөздер қалып қалды ғой сол өткен эфирлерде. Бірақ мен қазір осы мәселені талқылаумен сендер ең негізгі мәселені көрмей тұрсыңдар. Сіз жігітіңізбен 5 жыл бойы қарым-қатынаста болдыңыз. Иә. Сосын тұрмысқа шықтыңыз, 2 жылға шыдамай ажырасып кеттіңіз. Иә. Енді кейбіреулер айтады ғой, кеше ғана шұғылаға тиіскен едік. Ол айтады, 3 айдың ішінде
шешім қабылдап, не бүк не шүк, яғни, не үйленеміз, не арғырай адамдарымызды іздейміз деген сияқты шешімді қабылдау керек дейді. Мен айтам, үш айдың ішінде адамды танып білмейсің ғой деп. Бес жылдың ішінде танып білмейді екенсің, е? Бес жылдың ішінде танып білмейді екенсің, е? Және мысалы, неге ол көңіл бөлу ынтасы сөніп қалды деп ойлайсыз? Мен ол жағын білмеймін, потому что өзімен сөйлескенде де ол өзі нақты жауап берген жоқ. Бірақ енді сол ажырасу мәселені шешу жолдарының бірі ме? Өйткені қараңыз, мен сізді кінәлап тұрған жоқпын ажырасқаныңыз үшін. Бірақ егер жалғыз себеп сол болса, ол мысалы маған көңіл бөлмей жатыр болса, бәлкім сол бір-бірлеріңізді түсініп көру керек пе? Жалғыз себеп емес. Мен ол жерде көп себепті айтқым келмейді. Жалғыз себеп емес. Ең басты себеп сол, и басқа да себептер бар. Көзіңізге шөп салынды ма? Жоқ, ондай ешнәрсе болған жоқ. Түсінікті. Болашақ, Нұрия, сізге сұрақ, болашақ жаныңыздан қандай жаман іс-әрекеттерді көргіңіз келмейді? Жаман іс-әрекет, ең бастысы барлық адамдарды сыйлай білу керек. Мен ер азаматым. Маған ұнамайтын нәрселер жаңағындай айтқан сияқты, басқа қыздарды мен артық сөйлесу. Бірақ қарсы емеспін деп айттыңыз ғой сіз. Жоқ, именно артық сөйлесу. Мысалға. Артық болады ғой, подруга деп айтады, например, просто подруга, дос қызым, кетесіп қайтам, кофе ішіп қайтам, ондайларды мен жақтамаймын. Ал өзіңізде достарыңыз жоқ па негізі сыртта? Ұлдармен жоқ, дос жоқ. Я, Нұрия, бір сұрақ қойсам болма, жаңа айттыңыз ғой, 5 жыл жүрсем де таныған жоқпын деп. Енді алдағы уақытта, болашақта қанша уақыттың ішінде тұрмысқа шығуға дайынсыз? Егерде бәрі жақсы болып жатса, максимум 1 жыл. Яғни сіз көп жүргенді құптамайсыз, яғни? Құптамаймын. Одан ешнәрсе шықпайды деп ойлайсыз, иә? Иә. Түсінікті. Мен бір сұрақ отырып, қараңызшы, кенже, менің білуімше, ата-анамен тұру ғой сенің, иә? Болашақтағы жоспарың. Енді есімінің өзі айтып тұр ғой, кенже деп. Үйінің кенжесі себебі. Сіз енді ата-енеңізбен тұрмағансыз, иә? Бірақ екеуіңіз бөлек тұра, мен жаңағы тұрмыстық тіршілікке жалпы шыдамай кеттім деп жатсыз, иә? Ұнамады маған деп. Тұрмыстық тіршілік дегенде ол тамақ дайындау, ол нәрселер кірмейді ішіне. Қызмет жасаудан мен қашпаймын. Енді онда не, мысалға, көңіл бөлмеді деп жатсыз. Енді мүлдем кәдімгідей жүзіңізге қарамай, иә, өзімен өзі өмір сүрді ма? Екеуіңіз ғанасыздар ғой, бір үйдің ішінде, мысалы. Өмір сүрді. Мен бір нәрсені түсініп отырмын. Ертең ата-енемен тұруға, барлық жаңағыдай қызмет көрсетуге дайынсыз, иә? Иә, дайын. Бұл жерде мысалы үлкен дау бар ғой, отбасылық психолог деген жалпы мамандық қажет пе, қажет емес пе деп. Жалпы Нұрия жалғыз емес бұндай жағдайға тап болған. Мен мысалы былай сырттан танитын кейбір достарымның арасында да бұндай мәселелер белгілі бір отбасылық өмірінің кезеңінде пайда болады. Бірақ бұл мәселені ажырасумен шешетті бәрі. Қаншалықты, мен сол менің сұрағым жынақ. Қаншалықты ажырасу бұл дұрыс шешім. Өйткені ол жігітті сіз жақсы көрдіңіз ғой. Ол да сізді жақсы көрді ғой белгілі бір мезет. Демек, бір-бірлеріңізді жақсы көре аласыздар. Яғни... Ол мәселе шешілген жоқ. Біз бірнеше рет талқыладық оны үйде. Бірнеше рет тырыстық. Ол мәселе шешілген жоқ. Ал мәселе неде екен? Ал сен маған неге көңіл бөлмей жүрсің деп сұрадыңыз? Он просто не хотел и все. Көңіл бөлгім келмейді саған? Иә. Өйткені? Өйткені телефоны важнее. Өйткені? Бәлкім мысалы сіз бұрындары берген түсіністікті бере алмадыңыз ба? Бәлкім оның өмірінде басқа бір өзгерістер болды ма? Не себеп болды? Бәлкім ата-анасымен ұрысып қалдыңыздар ма? Бәлкім сізбен басқа бір құнды дүниенің арасында таңдау жасағысы келмеді ме? Бәлкім бір моральдық тұрғыдан сатқындық көрді ме? Мен кетердің алдында бізде бала жайлы әңгіме болған болатын. Именно бала болмағаннан кейін менде депрессия деген сияқты айтты ол кісі. Бірақтан қаралу жөнінде ол қаралу, емделу жағын ол кісі қолдаған жоқ. Және сіздер білмейсіздер, бала болмады не себептен? Мен өзім жалғыз ғана қаралдым, ол кісі қаралған жоқ. Түсінікті, бірақ тоқ етерінде білмейсіздер, бала не себептен болмады аралды? Жоқ, білмейміз. Неге кем білмейсіздер? Білмейміз. Жаңағы себепкер жігіт пе, сіз бе, жоқ әлде резус фактор ма, жоқ әлде табиғи бүлдіріс? Мен соны анықтағым келген кезде ол отказ берді всегда.
мәселені шешкісі келген жоқ? Мәселе шешкісі келген жоқ. Ол да, басқалар да. Мен айтам ғой енді, типа, қаралайық, солай-солай. Оның үйін ішіне айтсам да, жоқ деп айтты. А сіз өзіңіз қаралдыңыз, барлығы дұрыс шықты ма? Иә. А ол одан кейін үйленді ма? Жоқ. Үйленбеді әлі. А неге 5 жыл? Мен 17 жасынан бастап жүріп басталған кем, 18 жасынан бастап. Мен жүре бердік солай. Жүре бердік қой, неге 5 жыл? Өйткені мысалы, ну, алғашқы 17 жаста таныстыңыздар, 19, 20, нағыз. Бұл дайын. Жігітте жас болған шығар мүмкін. Құрдасыңыз беді, бір жас үлкен. Енді шамасы 18-19-ды ертерек деп ойлаған болар. Белгілі бір логикамен бірдемені күттіңіздер ма? Ерте болған шығар солай. Ау? Ерте болған шығар. Кішкентай болған шығармыз. Именно тұрмысқа. Білмейдім. Өйткені жұптардың арасында белгілі бір кезең болады. Яғни меже 2 жыл менің ойымша максимум. 2 жылдан кейін ары қарай созылса, демек отбасылық өмірлерің қаншалықты бақытты болады. Ол кепілдік емес, тағы да қайталап отырғаным. Қыз айтады енді, ажырасқанмын дейді, шымылдық ашыла ма, таныстық орын ала ма жарнамадан кейін. Лет өзі жылап отқан қызға мынандай ән қойып жарнама кезінде барып кенженің алдына отырып жалынып отыр ғой. Кенже, кешірші мені, шымылдықты ашпашы, тоқтатшы осы жерде, мен қателіктерімді түсіндім деп. Енді барлық дүниені қолданды. Ұрып та көрді, жалынып та көрді, жылап та көрді. Зарина жан, енді біздің қолымызда болса бар ғой, енді қалау болса қосып. Қызығын айтайын ба, Камила? Кенже маған бүйтіп қарайды. Иә, сізге міндет сияқты. Яғни, не істейін шақ дегенде. Сен менің айтқанымды істесең, сұра. Істемесең, сұрама. Жоқ, бағана сізден көмек сұрап отырды ғой енді. Не деп көмек сұрайсыз? Жеке. Жоқ, енді маған неге белгі беріп отырсыз, не істеймін деп. Шақ, сіздерге қалай көмектесу керек жеке? Менің айтқанымды істейсің бе, 100% айтайын? Жоқ, айтпай қояйын. Сенімдісің ба? Жоқ. Онда өзің шеш. Зарина, қарашы, Меруерт бар, Гүлбану бар, спокойно отыр ғой. Кенже мені қоспақшы. Кенже. Кенже, кенже, мақларсың. Айжан бар, Жанеля бар, спокойно отыр ғой. Кенже, Айжан вообще ердігі сұрып алды. Жоқ, Жанеля деп мен үйтіп. Мен сені шатағым жоқ айналайын. Олар саған үміткер боп келсе келген шығар, мен саған келген жоқпын, соны ұмытпа. Және кәдімгідей бүйтеді. Зарина екеуі қайда? Сіз сенесіз бе ондай дүниелер? Кенже айтады Заринаға. Сен мені дуалап аласың дейді. Содан қорқып жүр екен жігіт. Сенесіз бе ондай дүниелер? Бар ма ондай дүние? Бар шығар, иә. Қауіпті бәлкім сіздің бұрынғы күйеуіңіз де біреу дуалап алған. Жоқ. Жоқ, олай емес пе? Жарайды, көрейік енді тоқ етері. Біздің қолымызда емес Кенженің жеке шешімі. Ашпа деп отырсың, не сен? Ашпа. Жоқ, Зарина, мен сен бір Кенже ақталма. Шымылдық ашыла ма, жоқ па? Ашпа, Кенже, мен дұрыс істемедім. Мен өзім қателіктерін мойындаймын, кешірім сұраймын. Саған мінезімді көрсеткен үшін кинода лақтырып кетіп қалған. Зарина, сен мен жолымды байлап отырсың қазір кәдімгі. Ашпа, шымылдық. Кеше біз не деп сөйлестік? Сені сыйлайтын, сені бағалайтын жігіт. Енді сұрап аласың ба, жалынып аласың ба, саған деген көңілді, саған деген көңілі жоқ. Кенже, үйкеміз кеше сөйлестік, татуластық, жалғастырамыз деп шештік. Шымылдық ашылама. Өзімнің іс-әрекетім үшін кешірім сұрадың ғой сенен, Зарина. Ашылмайды, шымылдық. Ашылмайды. Кенже, шымылдық ашылама. Жоқ, мына жерде Шағымырза, қыз жылап отыр ғой, не істеуің керек? Не істейміз енді? Осы тағдыр сондай. Шымылдық ашылама, жоқ па? Жоқ. Ашылады. Ашылады. Сіз бара берсеңіз болады. Рахмет келдіңіз ба? Шымылдық ашылама, жоқ па? Кенже. Ашылады, Зарина. Ашылады. Кеттік, бастаңыз. I'm
Сасқан үйрек болдың ғой сен таза. Кенже не істеді? Артпен жүзіп. Арт сүйіп отырды, ана қашты. Жоқ, құлағына айтпақшы болдым, уайымдама, бәрі жақсы. Ай, білмеймін, бетінен сүйіп алғысы келді, өзі не істеп не қойғанын түсінбей қалды жігіт. Жоқ, құлағына айтқым келді. Қайсың айтқан? Жансая. Ал енді микрофонға айт, барлық көрермен естісін, өйткені қатысушылар өзі келді, байқал деп тұр. Мен солай байқадым. Абсурд. Иә. Осы жерден әдемілеп тұрып, сырласу кафесіне жібереміз ғой деймін екеуіңізді, иә? Тығырыққа тіреп қойдыңыздар ғой, бара қойыңыздар.